Астана уақыты бойынша сағат 11:00. Біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде мен Жанар Мендігерей. Армысыздар. Сауд Арабиясы бастаған араб коалициясы Йемен астанасы Сана қаласындағы мұнай компаниясына әуеден соққы жасады. Жергілікті ақпарат құралдарының дерегі бойынша шабуыл салдарынан кемі 5 адам қаза тапты. Тағы 12 кісі жарақат алған. Олардың арасында әйелдер мен балалар да бар. Бұл соққыға йемендік бүлікшілердің Сауд Арабиясы оңтүстігіндегі әуежайға шабуыл жасауы түрткі болған. Естеріңізге сала кетейік, йемендік үкімет күштері мен көтерілісші хуситтер арасындағы қарулы қақтығыс 2014 жылы басталған. Бір жыл өткен соң араб елдерінің коалициясы йеменнің ресми билігін қолдайтын білдіріп, елге әскерін кіргізді. Корея Халық Демократиялық Республикасымен Оңтүстік Корея келісіз жүргізуді бірінші маусымда бастайды. Солтүстік Кореялық Орталық Телеграф агенттігінің хабарлауынша, кеше қос тарап президенттері Ким Чин Ын мен Мун Чжэ Ын осындай шешім қабылдады. Олар кездесу барысында Корея түбегін қарусыздандыру және бұрын қол қойылған ортақ декларацияны жүзеге асыруға бірлесе күш салуға келісті. Сондай-ақ ақш пен Солтүстік Корея советіне дайындықты да талқылады. Жадыңызға сала кетейік, ол кездесу 12-ші маусымда Сингапурда өтетін болып белгіленген еді. Ағай басшысы райынан қайтып, бірақ кейін бұл саммиттің ұйымдастырылатынын мәлім етті. Қырғыз парламенті жасыл экономика стандарттарын енгізу бойынша мемлекеттік тұжырымдама қабылдауды ұсынып отыр. Депутаттар бұл туралы қазір ғана айтқанымен ғылыми қоғамсыздығы азамат белсенділер мен инноваторлар бұл бастаманы бұрыннан қолдап келеді. Олар билікке тек ел үшін ғана емес, бүкіл әлем үшін экологиялық стандарттардың маңызлығын жеткізуге тапсырып отыр. Тәуелсіздік алған жылдары Қырғызстан ТМД елдер арасында экологиясы таза мемлекеттердің бірі болды. Мамандардың бағалауы бойынша сол кезде қоршаған ортаның 80% адам қолымен бүлінбеген. Ал өзге елдерде ол көрсеткіш 60% болыпты. Қазір барлығы керісінше, экологтардың дабыл қағып жатқаны да сол. Ситуация катастрофически изменилась. Қазір қоршаған ортаның бұзылмаған тек 20% ғана қалды. Бұған экономиканың жасыл болмағаны да әсер етсе керек. Экологиялық жағдайды түзеп, оны сақтап қалу үшін Қырғыз парламенті жасыл экономика стандарттарын енгізуді ұсынып отыр. Ол адам мен қоршаған орта арасында жаңа жүйені қалыптастыруға арналған толыққанды кешен болмақ. Концепция жобасы бойынша дамуға қажетті негізгі бағыттар жасыл көлік, жасыл өндіріс, жасыл ауыл шаруашылығы және жасыл энергетика болмақ. Население планеты растет, и это может привести к тому, что... Жыл санап әлем халқының санында өсіп келеді. Біздің болашақ ұрпақтарымыз өмір сүретін кезде табиғи ресурстар жетпей қалуы мүмкін. Ол әрине біз мөлшерден тыс қолданғандықтан және өзімізден кейін өңделмеген көп қалдық қалдырғандықтан болды. Жоба авторларының айтуынша, концепцияның жұмысы тез арада жемісін береді. Өйткені Қырғызстанда дамыған өндіріс орны жоқ. Зауыт, фабрика, ауқымды химиялық және өңдеу кәсіп орындары жергілікті экологияға айтарлықтай зиян келтірмейді. Демек, оны сақтап қалуға болады. Депутаттардың бастамасы көңілден шыққанымен оны жүзеге асыру үшін қаржыландыру керек. Себебі бұл жүйеге білім беруден бастап инновацияға дейінгі барлық маңызды сала кіреді. Инвестициясыз оның жүзеге асуы екі талай. Талғатбек Абдығожай, Бақ Чермашев, Хабар 24, Бішкек, Қырғызстаннан. Атырау облысында суға шомылу маусымы басталмастан 4 жеткіншек суға кетті. Тағы 10 шақты адамның өмірін құтқарушылар сақтап қалды. Тұрғындарды қауіп-қатерден сақтау мақсатында құтқарушылар қазірдің өзінде бірталай жұмыс жүргізді. Құтқару қызметінің сүңгуірлері жағалауға күні-түні кезекшілік етіп, арнайы белгілер орнатуда. Қазір құтқарушылар мен сүңгуірлердің материалдық техникалық базасы барынша жетілдірілген. Бірақ көп жағдайда тұрғындар қарапайым қауіпсіздік шараларын сақтамайды. Әлі жазғы маусым басталмай тұрып, қазір облыс бойынша 4 адам суға кетіп отыр. Оның ішінде 4-ті де кәмелет жасқа толмаған. Сол енді суға кету себебі жаңада қараусыз белгілі қойылған жерлерге түсіп, суда қауіпсіздік ережелерді сақтамағаннан болып отыр. Өткен жылы облыс бойынша 21 адам суға кеткен, ал 9 адам құтқарушылардың арқасында аман қалды. Осы салада 16 жылдан бері еңбек етіп жүрген Азамат Мырзағалиев өз ісінің шебері.
Алғаш рет 17 жасында суға кеткен адамды құтқарып қалған ол, болашаққа мамандық ретінде осы саланы таңдаған. Ал осы уақыт аралығында жүздеген адам өмірін сақтап қалған құтқарушының еңбегі мемлекет тарапынан да жоғары бағаланды. Біздер тек қана судан емес, жалпы авариядан құтқарамыз, жалпы мына адамдар теңізде жоғалып кетіп жатады. Ауылдарда мына кішкентай балдар солар жоғалып кетіп жатады, солардың бәрін құтқарамыз. Енді осы қанша күшім болады, осы салада жұмыстаймын деп ойлаймын. Жедел құтқару жасағының құрамында 69 маман бар. Олардың 33-і сүңгуірлер. Бастарын қауіп қатерге көп тігетіндер де осы сүңгуірлер. Енді бірнеше күннен соң ресми шомылу маусымы басталады. Сондықтан құтқарушылар қарапайым тұрғындарға суға батқандарға көмек көрсетудің әдіс тәсілдері мен жолдарын үйретуге көп күш салады. Бекен Әлирахым, Амантай Мәтенов, Атырау, хабар 24. Жамбыл облысында мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде 10 жоба жүзеге асырылады. Жоспар орындалса, білім, денсаулық сақтау, спорт, көлік және жолдар құрылысы саласында бірқатар нысандар салынады. Қазір өңірде бір спорт нысанының құрылысы басталып, қалғандарына қатысты келіссөздер жүргізілуде. Бұл туралы жобаларды жоспарлау және іске асу жөніндегі ақпараттық насихаттау жұмыстары бойынша өңірлік семинар барысында айтылды. Шараға оңтүстік аймақтар мен Алматы қаласының мемлекеттік органдары және жобаларды іске асыруға етті кәсіпкерлер қатысты. Жалпы елімізде мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында 1000-ға жуық жоба әртүрлі деңгейде іске асырылып жатыр. Қол қойылған 215 жобаның 200-і өңірлерде қолға алынып отыр. Олардың басым көпшілігі білім және денсаулық сақтау саласына бағытталған. Семинарда мұны одан әрі дамытып, тиімді жүзеге асыру тетіктері талқыланды. Сонымен қатар мемлекеттік жекеменшік әріптестік туралы заңнамаға енгізілген өзгертулер таныстырылды. Бір жобаны асыру үшін бір жылға дейін уақыт кететін еді. Қазір біз өзгерістер енгізілгеннен кейін 3 айдан жарты жылға дейін қысқартып атырмыз. Бұрын жалпы 5 кезең болатын болса, қазір біз 3 кезеңге дейін қысқарттық. Мемлекет пен жекеменшік әріптестік жобалар көбейеді деп күтіп отырмыз. Ырғыз-Торғай табиғи резерватында қарауыл күшейтілді. Осы күндері киіктер төлдеп, Құралай бауырын көтеруде. Осыған орай бөкендердің бетпақдала популяциясын бағатын барлық инспектор атқа қонған. Өңірдегі тілшіміз Мансұр Есқожин толықтырады. Елімізде браконьер жедел алдын алу іс-шарасы өтіп жатыр. Бұл киіктердің төлдеу кезіндегі тыныштығына бағытталған амалдардың бірі. Мамыр айының орта тұсына келетін маусымда жануарлар төлінің белі қатып, тобына қосылғанша инспекторлар дала шарлайды. Ақбөкен санын есептеп, жайлау қостарын белгілеп жүреді. Чинг-Нуратау – это место, где, в принципе, каждый год проходит акот сайги. Здесь тихое место. Мына Құралай шамамен бүгін таңертең дүниеге келген, белі қата қоймапты және де аяғына нық тұра алмайды. Анасы осы жерге тастап кеткенімен 1-2 сағаттан соң әл жинап келгеннен кейін қайтадан қайтып келіп соңына ертіп кетеді. Ырғыз ауданына шамамен 10 мың бастан астам жануар жиналған. Әрбір аналық киік орташа есеппен егіз Құралайды дүниеге әкелетін ескерсек, келер жылы олардың саны әлдеқайда артуы тиіс. Бастысы 2015 жылғы қырғын қайтып келмесе болғаны. Киіктердің зор апатқа ұшыраған жерлерінде негізінен мына киіктердің қырылуын алдын алу мақсатында жұмыстар атқардық біраз. Негізгі мына миграциялық жайылымын анықтап, сол киіктердің жайылымында шөптерден сынамалар алынды. Соларының топырағынан сынамалар алынып, соларының суынан сынамалар алынып, негізі сол Ақтөбе облыстық экология департаментіне жолданып, олардың қорытындылары шығарылуда. Қаруасынып енді даланы аралайтын қарақшылардан да келер шығын шаш етектен, әсіресе киіктің мүйізіне бола. Қырып салатындарда ақбөкен санының көбеюіне тікелей кедергі болып отыр. Бұрын жете алмайтын едік, оазбен жипке жете алмайтын едік. Браконьерлер мақты-мақты 10 амортизатор, 8 амортизатор салынған машиналарды мінеді. Соған біз оазбен жете алмайтын едік. Қазір мына джип автокөлігін бергеннен кейін оларға жетеміз. Айта кетейік, жыл басынан өңірде браконьерлік болмаған. Тәртіп сақшылары бұл жайтты жазаның күшейгендігімен байланыстырып отыр. Мәселен, киіктің аталығын атқан қаскөй 500 айлық есептік көрсеткіш немесе 1 миллион 200 мың теңгеден астам айыппұл төлеп, барлық аңшылық құралынан айырылады. 3 жылдан 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы да бар. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабек, Гүлмира Досмұратова, Айбек Даутов, Ақтөбе облысы, хабар 24.
Мадридтің Реалы 3-ші жыл қатарынан Чемпиондар Лигасының бас жүлдесін ұстанды. Киевте ағылшының Ливерпульмен кездескен Испания командасы 3-1 есебімен жеңіске жетті. Матчты Ливерпуль ширақ бастаған еді. Тіпті Мохамед Салах есеп ашуға жақын жүрді. Алайда тайм ортасынан асқанда қорғаушы Мысыр елінің мысы басым ойыншысын көк майсаға алып ұрып, Салах жарақатына байланысты ойынды жалғастыра алмады. Екінші таймда Зинеден Зидан Исконың орнына Гарет Билді шығарды. Бил екі гол соғып, таразы басының қай жаққа ауатынын аңғартты. Карим Бенземада бір голдың авторы атанғанын айта кетсек. Ливерпуль сапынан Мане мергендік танытты. Кеше Киев көзілген жоқ. Испаниядан келген жанкүйерлерде көше бойлап той тойлады. Соңғы 5 жылда 4 рет Чемпиондар Лигасының бас жүлдесін иеленген Реалдың табысына талайлар таңдай қақты. Таңға жайып шақты бастан кешіп отырмыз. Айтары жоқ, мұндай бақ екінің біріне ғана бермейді. Қазір осы жеңіспен өмір сүрек. Бұл біздің ортақ табыс. Сенесіз бе, еңбекпен келген жеңіс. Бәріміз шама келген еңбек еттік. Соның жемісі. Бұл команданың аларасуы әлі де алды екенін айтқым келеді. Апта сайын ойнағанға не жетсін. Қосалқы құрамда қала беру жүйкеге тиеді. Жазда болашағым туралы әбден ойланамын. Мүмкін басқа клуб іздеу керек шығар. Ол жағында қаперде ұстайым. Қазір осы жеңістің ыстық суғындамыз. Ливерпульдің негізгі ойыншысы Мохамед Салахтың жарақат алғаны матч тағдырына әсер етті дейді Юрген Клоп. Рамстың әрекеті естен тандырды десем, артық айтқандық емес. Бас бапкердің ашынатын жөні бар. Ағылшын командасы ойынды сәтті бастады. Әлгі Салах сол қанаттан лап беріп, Реал қорғанысының құтын қаштырды. Рамста соны сезінген болу керек. Ұрымтал сәттің бірінде шабуылшының білегін қолтығына қысып құлай кетті. Салах сол сәтте иығын ауыртып алды. Енді екі аптаға дейін емделуі тиіс. Тіпті әлем біріншілігіне барып бармауы екі талай. Жоспар жеңіске жету еді. Ойында әдемі бастадық. Сосын әлгі Рамостың әрекеті. Бәріміз естен тандық десем болады. Реал сол жағдайды дұрыс пайдаланды. Біз қорғануға мәжбір болдық. Модрич пен Кроссқа қысым жасай алмадық. Салах тезірек сауып кетсекен. Тілегім осы. Астанада саябақтағы бағдарлау спортынан ел чемпионаты өтті. Тұңғыш рет жалауы желбіреген біріншілік бүкіл әлемдік бағдарлау күнімен тұспа-тұс келді. Бұған дейін қалың ормандарда өтіп жүрген сайыс енді қала ішіндегі саябақтарда да ұйымдастырылады. Бағдарлау спортын халық арасында насихаттап, жалпы халықтық жарысқа айналдыру мақсатында саябақтағы сайыс қолға алынды. Қазір әлемде осы бір ойын түрі етек жая бастады. Мысалы, елордадағы біріншілікке Чехия, Словакия және Германиядан келгендер бар. Жылдамдық пен еттілікті әрі жолсыз бағытта тез шешім қабылдауды қажет ететін ойын түрі бүгінде еліміздің 10 аймағында тіркелген. Астанадағы тұңғыш чемпионатқа Қазақстанның 9 өңірінен 187 спортшы келді. Олардың арасында 11 спорт шебері бар. Ел чемпионатында спортшылар қысқа және орта қашықтық пен эстафеталық сайыста сынға түсті. 6 жас ерекшеліктері бойынша өткен біріншілік қорытындысы бойынша ұлттық құрама жасақталады. Спорт бағдарлауды өзіңіз білесіз, бұл картамен, компаспен жүгіреді, азимутты бағалайды. Сондықтан картада әр спортсмен өзінің жүгіретін КП-лары бар, контрольный пункттар. Соларды жаттап алу керек. Сондықтан бұның ақыл ой санаңға адамның тез арада шешім қабылдауын өткеретін спорт түрі. Сондықтан міне бүгінгі жарыс Литвада өтетін әлем чемпионатына іріктеу жарыс болады. Қытайдағы лицейме елді мекеннің тұрғындары дүкенге бару үшін де басын қатерге тігеді. Себебі таулы аймақтағы ағысы қатты өзеннен өту үшін су үстінен керілген сым арқанға жармасып сырғанау керек. Бірақ жергілікті халық бұған әбден бой үйретіп алған. Себебі өзен үстінен қайықпен өту мүмкін емес, ал көпір жоқ. Тұрғындар 10 жылдан бері араға осылай қатынайды. Әсіресе қалаға қарай кішкентай баламен шығу қауіпті. Алайда басқа амал жоқ. Бұл аймақта көбіне лесу ұлты өмір сүреді. Әрине, дүкенге бұлай қатына өте ыңғайсыз. Алайда біздің басқа амалымыз жоқ. Өзенді қайықпен жүзіп өту мүмкін емес. Ал көпір салу жайында әзір әңгіме де қозғалып жатқан жоқ. Сондықтан амалымыз жоқ. Осы сағатқа кеткен жаңалықтар легі осымен тамам. Келесі жаңалықтар топтамасымен сағат 13:00-де таныс боласыздар. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жаңалық күтіңіздер.